күйеуімнің сезімін өшіріп алмас үшін сондай қадамға бардым. Сәлем достар, сіздермен бірге өмір айнасы. Каналыма тіркеліп қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Әр кәлләда бір қиял демекші, менің іс-әрекетіме біреулер күліп қарар. Енді біреулер сынап мінер, бірақ менің басқа амалым болмады. Жан-жарымды жанымнан алыстатпау үшін пышаққа түсуге бел будым. Мен үшін мұндай шешімге келу қаншалықты қиын болғанын айтып жеткізе алмаспын. Біз жолдасым екеуміз өте жас үйлендік. Мен тұрмысқа шыққанда жасым небәрі 18 жаста, ал күйеуім 20-да болатын. Менің қыз күнімнен дене бітімім арық, орта бойлымын. Жолдасым бойшаң, денесі өте сымбатты. Мен оған бір көргеннен ғашық болдым. Ол да мені ұнатты. Екеуміз бір-бірімізбен тез тіл табысып кеткендіктен бе, отбасын құруымыз да жылдам болды. Осылай жас кезде махаббаттың, сезімнің қандай күшті болатыны көпшілікке мәлім ғой. Кейін отбасын құрғаннан кейін сананы тұрмыс билеп басымыздан біраз қиындықтар да өтті. Ең бастысы біз жолдасым екеуміз сол қиындықтардан өттік. Талай рет намысыма тиген сөздерді де, тіпті таяқты да көтердім. Бірақ мен махаббатым үшін, отбасым үшін күрестім. Тұрмысқа шыққан соң бір жылдан кейін тұңғышымыз дүниеге келді. Алғашқы бала болғаннан кейін бе, бала күтімі мен үшін қиын болды. Бала мазасыз, емшек үстіне тоймайды, түнімен ұйықтамайды. Ата-енеммен бөлек тұрғандықтан баланы қарасатын ешкім болмады. Тұңғышымыз 2 жасқа келгенде екінші сәбиіміз дүниеге келді. Күйеуім күні бойы жұмыста, ол кешке келгенде тамағы дайын тұрсын деп, күні бойы 2 баланы аңыратып қойып, тамақ жасаймын, үй жинаймын. Жолдасым жұмыстан шаршап келеді ғой деп балаларды оның көзінше жылатпауға, мазасын алмауға тырысамын. Ең маңыздысы, ол мені түсінді. Кейде мені айып, түнде балалар жыласа тұрып көмектесетін. Әйтеуір балалар бақшаға баратын жасқа да келді. Күйеуіммен ақылдасып, екеуінде бала бақшаға беріп, жұмысқа шықтым. Балалармен үйде отырып әбден мезі болған басым, жұмысқа шығып бір сергіп қалдым. Оның үстіне өзің ақша тапқанға не жетсін? Жоғары білім алып үлгермесем де, таныстарымыздың арқасында фармацевтикалық компанияға менеджер болып жұмысқа тұрдым. Жалақысы да жаман емес. Өзім жұмысқа әбден орнығып алғаннан кейін ауылдан мектеп бітірген сіңлімді алдырдым. Ол қалаға келіп, колледжге оқуға түсті. Біздің үйде тұрып балаларымды қарасатын болды. Көптен бері жолдасым екеуміз бірге киноға да, қонаққа да баруға балалардан шыға алмайтынбыз. Сіңлім келгеннен кейін екеуміз кешке емін-еркін қалаған жерімізге баратын болдық. Бірде жолдасымның әріптестері жиналып көкке шықтық. Сонда байқадым, олардың ұжымында небір әдемі қыздар жұмыс істейді екен. Бәрінің дене бітімі сымбатты, аяқтары ұзын, белдері жіп-жіңішке, бөкселері мен омыраулары үлкен. Әлгілерді өзіммен салыстырып, бір түрлі қысылып қалдым. Өйткені мен бала туғаннан кейін омырауым мүлде тартылып қалды. Тіпті жоқ болып кетті десем болады. Өзім ап-арықпын. Көрген адамдардың бірі, мына түрің не, тамақ ішпейсің бе? Құр сүлдерің қалыпты ғой деп аяушылық танытып жатады. Мен өзімнің дене бітімімнен қатты ұялатынмын. Күйеуім менің фигурамдағы кемшіліктерді бетіме баспаса да, мен оның сол қыздарға телміріп қарайтынын талай рет байқадым. Сол көкке шыққан күні біздің қарсы алдымызда отырған қыздың жартылай ашық көкірегіне күйеуімнің тесіле қарағаны жаныма қатты батты. Осыдан кейін қайтсем омырауымды үлкейтем деген ой менің басымнан кетпей қойды. Жатсам тұрсам соны ойлаймын. Ғаламторды сан мәрте ақтардым. Ақыры маған мамопластикадан басқа ештеңе көмектеспейтініне көзім әбден жетті. Іштей өз-өзімді қайрап, 1 жыл пластикалық ота жасатуға ақша жинадым. Сонымен қоса спортзалға барып жаттықтым. Бұлшықеттерім босанғаннан кейін әбден босап қалған ғой. Жарты жылдан кейін спортзалға барғанымның нәтижесі көріне бастады. Дене бітімім аздап толысып, бұлшықеттерім қатайды. Диетологқа да бардым. Ол маған денсаулыққа пайдалы
әрі салмақ қосуыма көмектесетін тағамдарды жазып берді. Сонымен бір жылдан кейін мен өзімді өте жақсы сезіндім. Күйеуімнің маған деген сезімі бұрынғыдан да жақсарғанын, өмірге деген құлшынысымның артқанын сездім. Бірақ мен өзімді тіпті сенімді сезіну үшін, бәрібір омырауымды үлкейту үшін ота жасатудан тайынбадым. Ақыры дәрігермен кеңесе отырып, ота жасайтын күнді де белгіледік. Күйеуіме ештеңе айтпастан 3 күнге ауруханаға жаттым. Оған басқа қалаға іссапармен кеттім деп алдадым. Егер мен күйеуіме ота жасататынымды айтсам, ол маған рұқсат бермес еді. Пышаққа түсуден қанша қорықсам да, шешінген судан тайынбас деп ота жасаттым. Ота жасалғаннан кейін бірде нәтижені көру мүмкін емес қой. 3 күнде ем алдым. Ауруханадан шығып үйге келдім. Тек сол күні ғана жолдасыма дәрігерлердің шешімімен омырауыма ота жасатқанымды айттым. Мен оған омырауымды үлкейту үшін әдейі ота жасатқанымды айта алмадым. Омырауым ауырған соң ота жасатуға тура келді деп алдадым. Күйеуім менің денсаулығым үшін қатты алаңдап, оған ота туралы айтпағаным үшін қатты ренжіді. Мен оған денсаулығымның жақсы екенін, оны бекер алаңдатқаным келмегенін айтып, соңынан түсіністік. Бір айдан кейін қалыпты өмірге қайта оралдым. Омырауым жазылды. Қазір өзімнің көкірегіме қараймын да көңілім көтеріледі. Қыз күнімдегіден де әдемі. Өз-өзіме деген сенімім артып, күйеуімді өзіме күннен күнге ғашық етуге тырысамын. Мен күйеуімді қатты жақсы көремін. Егер ол мені басқа қыздарға айырбастап кетсе, өмір сүре алар ма едім? Әрине, жан-жарым менің сыртқы келбетім үшін, фигурам үшін ғана сүйеді деп айтудан аулақпын. Біз бір-бірімізді жастайымыздан сүйдік. Бірақ меніңше әйел адам отбасын сақтап қалу үшін, күйеуінің өзіне деген сезімін өшіріп алмау үшін қандай қадамға барса да жарасады деп ойлаймын. Бұл менің жеке пікірім.